Жалтырмы жалғастырамыз. Бөржар ауылдығы көргінде жылыжай шаруасы қарқында. Жылыжайларда арнай жылыту қондырғылар орнатылып, қосымша тамшылатып суару әдісі қолданылады. Соның арқасында жылына екі рет өнім алуға мүмкіндік бар. Жергілікті тұрғындарының көкөніс, бау-бақша өнімдерін жыл бойына тұтынуға мүмкіншілігі молынан. Елді мекенде жылы жай салып, кәсібін дөңгелетіп отырғандардың бірі Жалалдин Ергешев. Оның айтуынша жылы жай шаруашылығы оңай кәсіп емес, ерекше күтімді қажет етеді. Өткен жылы кәсіпкер тынымсыз тірліктің арқасында 1 гектар жерден 100 тонна өнім алыпты. Бізде мынау қияр өсіріп жатырк, и болгарский бар, бақалажан. Осы қыстан бері неғып, егіп, өсіріп, неғып жатырмыз. Бізде осы бір 10-15 адам жұмыс істейді. Қазір күнара теріп жатырмыз, құдай қаласа. Өн жақсы, бұл жыл кішкене салқын болып не болып, әйтеуір сонша қиыншылықпен не болып жатыр, әйтеуір. Жаман емес, мен терезден теріп жатырмыз, терезден адамдарға жұмыс, терезден су беру, дәрі беру, әйтеуір жұмыс істеп, осылай не болып бара жатырмыз. Бөріжар ауылдық округінде жалпы 1792 отбасы, 11210 тұрғын, 8 елді мекен бар. Бүгінде олар 100% ауыз сумен қамтылған. Ал көгілдір отын 3 елді мекенде орнатылып, қалған ауылдарды толығымен қамтамасыз ету жұмыстары басталыпты. Жарықтандыру бойынша 3 елді мекенге электр бағаналары орнатылуда, дейді Бөріжар ауылдық округінің әкімі. Абаттандыру жұмыстарына, көгалдандыру жұмыстарына келетін болсақ, биылғы жылдың басында, наурыз айында ауыл елді мекендерінің жастарымен бірігіп жаңағыдай мың түп қаратал көшеттерін отырғыздық. Одан кейінгі жоспарымыз қазіргі мына қайнар елді мекенде аудан әкімінің тапсырмасына сәйкес ауылдың ішінен екі беттен латып салу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сметалық құжаттары дайын болды. Тазалық жұмыстарын жаңа ауылдың белсенді тұрғындарымен бірігіп жаңа қураған ағаштарды кесіп жаңа жағдай төмен отбасыларға тарат беріп отырмыз. Одан кейін мусор бойынша жаңағыдай тазалық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ауылдың сыртқысында, ішкісінде жұмыстарын. Одан кейін біздің ауылда 8 елді мекен бар, оның 3-і табиғи газбен қамтылған. Ауылда 8 елді мекен 100% толық ауыз сумен қамтылған. Ауыл шаруашылық саласына келетін болсақ, жаңа елді мекенде бидай ең көп тараған түрі бидай егіліп жатыр. Одан кейін мақсары, жүгері екі өнімді біз бастап кеттік. Бөржар ауылы округі бір жерден екі өнім алып тапсырмаға сәйкес жоспар бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Ауыл округінде бір мәдениет үйі, 4 кітапханамыз бар. Мәдениет үйі жақында құрылысы аяқталып бітті, толық күрделі жөндеуден өткізілді. Бүгінге дейін 2 іс-шараны өткіздік. Мерейлі отбасы байқауын ұйымдастырып өткіздік. Одан кейінгісі 7 мамыр және 9 мамыр мерекеге орай аудан көлемінде үлкен іс-шара өткіздік. Жер кезегінде қазір тұрған 72 адам бар, оның бүгінгі таңда 12-сіне жер берілді. Әлеуметтік жағдай аз қамтамасыз етілген отбасыларға бүгінгі таңда жаңа көмектесіп жатырмыз. Жоспарға сәйкес, аудан әкімінің тапсырмасына сәйкес, жағдай аз қамтылған отбасыларға жаңа үй салып беру, көмектесу, ауылдың белсенді тұрғындары мен кәсіпкерлерді тарта отырып, бүгінгі таңда жұмыстар басталып кетті. Ауыл округінде үлкен 2 стадионымыз бар, одан кейін мәдениет үйінің жанынан ашылған бір спорт үйірмесі бар. Ол жерде жаңа жаттықтырушы қазіргі таңда бас қалаға ауысып кетті. Жасия Бекзат деген ауылдың мақтанышы болып келеді. Сол жігіттің бастамасымен ауылдың бос жүрген жасөспірімдерін осы спортқа тартып, бүгінгі таңда оның шәкірттері республикалық дәрежеде, облыстық дәрежеде 1-ші орын, 2-ші орын, 3-ші орындардан көрініп келеді. Ауыл округінде 2 емхана, 6 медпункт бар, 6 фап бар, фельдшерлік амбулаторлық пункт бекет деп айтылады. Ол жерде білікті мамандар қазіргі таңда жұмыс жасап жатыр.
Жоспарға сәйкес Бөрежар ауылдық округіне 650 вакцина берілген болса, бүгінгі таңда әкімшілік қызметкерлері білім беру ұйымдары вакцинациялаудың бірінші кезеңінен өтуде екен. Ақнұр Нұржанқызы, Нұрбек Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.